Саламатсыз ма, құрметті көрермендер. Біз бүгін Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясының 13 маусым күні Қарағанды облысы Киелі Бектау ата шатқалына ұлттық саябақ қорыққа барып қайтқан экологиялық экспедиция жайлы мағлұмат беріп, есеп берсек деген ниетпен бүгін осы партия қабырғасында жиналып отырмыз. Біріншіден, сол экологиялық экспедицияға барған мүшелерді сіздерге таныстыра кетейін. Экологиялық экспедициясының жетекшісі Омаров Талғат. Экологиялық экспедициясының мүшесі Насибулов Мақсут. Және де сол экологиялық экспедициясының мүшесі Нұрым Нұрлыбеков. Бізбен бірге бүгін осы жиналысты Қарағанды облысынан онлайн арқылы Қарағанды облысының қоғам белсендісі Мустаяпова Айнаш Токушевна деген кісі қатысып отыр. Ол кісіні Facebook әлеуметтік желі парақшасында Айнаш Керней деп тауып көруіңізге болады. Айнаш Токушевна, саламатсыз ба? Жалпы бүгін кездесудің мақсаты, жаңағы мен жоғарыдағы айтып кеткендей, экологиялық экспедициямыздың Бектау атаға барып, сол жердегі болып жатқан жұмыстарды өз көзімізбен көріп, соны бейне және фото жазбаға жазып, бүгін сіздерге көрсеткелі отырмыз. Негізгі сол экспедицияға барған мүшелерге сөз беріп, солардың сөздерін естейік. Бірінші сөзді біз экспедиция мүшесі Мақсут Насибуловқа берсек. Есімім Мақсут Насибулов, мен экспедиция мүшесімін. Біз осыдан 2 апта бұрын Қарағанды облысы сол Бектау ата шатқалының мәселелері бойынша экологиялық экспедицияға жүретінімізді хабарладық, және де біз көптеген қолдау көрдік. Бірақ көбісі қоғам белсенділері барамыз деп бара алмай қалған жағдай болды, өйткені өздерінің жұмыстары, мәселелер болғандықтан. Үшеуміз партия атынан шығып, сол жолда Теміртау қаласының мәселесін, өйткені мына үлкен мұржаларды көріп, экологияға қалай әсерін тигізіп жатқан Теміртау қаласына кірмей-ақ та көруге болады, өйткені бұл зауыттар жұмысын істеп, қаншама зиянды заттарды ауаға таратып жатыр. Сол мәселені көтердік. Ары қарай Қарағандыдан өте Бектау ата жеріндегі мына республикалық халықаралық жол, трасса дейді ғой, Екатеринбург, Алматы, соның бір бөлігі салынып жатыр, және де сол жол салынуға керекті құрал жабдықтар, материалдарды Бектау ата шатқалынан жарылыстар арқылы шебен дейді ғой, шебенканы жарып алып, сол жол құруына алып жатыр. Ол енді бізге сол Балқаш қаласы және де Бектау ата аймағындағы ауылдардың белсенділері, жанашырлары, жеріміз, еліміз деп шырылдап жүрген азаматтар хабарласып, осындай мәселеміз бар, сіздер келіп көрсеңіздер, ол мәселені көтерсеңіз деген өтініш айтты. Біз ол өтінішті орындадық, сол жерге бардық, көрдік, және сол жарылыстар жүргізіп, карьер жұмыстарын жүргізіп жатқан қызметкерлермен сөйлестік. Оны енді видеода интервью бар, соны көрсетіп кетерміз. Біздің көргеніміз, ол үлкен енді, ол территория кішкентай емес. Ол астаналық үшін Бурабай жері сияқты, ол қарағандылықтарға. Бурабай жері сияқты демалатын жер, лагерлер бар, киелі жерлер бар. Әлкей Марғұлан тарихта қалдырып кеткен 200 тарихи орын бар. Петроглифтер бар, үңгірлер бар. Қазіргі Қарағандыға барсаңыздар, сол жерде үлкен кісілер аңыз айтып берер, сол Бектау ата жеріндегі жерлер туралы. Қаншама батырлар болған, ата-бабаларымыз жерленген. Сол жерде біз өзіміз жарылыстар жүргізіп, сол шебенканы алып жерге төсеп жатырмыз. Бұл деген енді не сұмдық? Біріншіден сол жерді бөліп бергенде бір орган бар ғой, сол бөліп береді. Ол енді түсінбей ма, оның енді жердің алдында деген, болашақтың алдында деген ұяты жоқ па?
өзіміз өз көзімізбен көріп келдік, соны біз қазір сіздерге тамашалайық. Мінекей көріп отқандарыңыздай осы түтін барлығы қаламызда қаншама осында тұрып жатқан халық осы түтінді жұтып өмір сүріп жатыр. Оны білмейді емес, қанша жолы өтіп жүрген чиновниктарымыз бәрі біледі. Осыны енді қолға алса деп біз соны үндеу жолдаймыз. Қазір қанша километрге уже обеспечивает? Бізде фундамент где-то 80 мың куб алды. 80 мың куб уже алынды. ТО Даникер менеджерім. Мына жерде Карьер ТО Даникер біз мына қазіргі программамен жұмыс істеп жатырмыз. Нұрлы жол бағдарламасымен. Түгел құжатымыз заңдастырылған, бәрі бар. Енді қандай? сіздердің қызметтеріңіз тек осы біз тас шығарып беру, тас алып, тас беру біздің қызметіміз. тасып жол салу орнына жеткізу жөнінде. Шебен заводқа жеткізу. Ал бұл аймақты нешінші жылы алдыңыз? Аймақты 2019 жылы июньде уже біз июньнің 26-сы на добыча алдық, лицензия на добыча. Оның алдында разведка жасалды где-то 6-7 ай. Сонда 2018-ден басталып келе жатқан не ғой жұмыс. Қай орган сізге бұл лицензияны берді? Лицензия біз бірінші бердік мирдан алдық, Министерство инновация и индустрияға. ГУВПНді қарадық, бұл жерлер бос болды, ОПИ-ға. Вообще пространство не дейді ғой, ОПИ. Соған еттік. Сол жерде бос болды, недропользовға болады. Содан біз лицензиясы жоқтан алып и разведка жасадық. Біздің партияға осы жақын арадағы елді мекендер тұрғындарынан бұл жер қорықтікі, бұл жер мемлекеттің қорғауында орналасқан осы таулар. Бұл сіздердің ондай осы жерге келіп жарылыстар жүргізуіңізге құқығыңыз жоқ деп айтып жатыр. Қаншалықты бұл шындық? Бұл қорық па әлде? Оны біз қорық болса бізге үкімет бермес еді бұл жерде. Қорыққа кіретін болса бұл жерде
көп жұмыс істелген кезде уже бір жылдай істедік қой документтерін. Сол кезде мысалы ондай тоқтатушы еді, мысалы заңсыз болса. Барлық нәрсе заңды түрде болғаннан кейін ешкімде ондай не болған жоқ. Халық, жергілікті халық қазір басында енді қорыққан шығар, қазір бәрі нормально. Халық дұрыс ниетте жол салынсын. Өзіміздің қазағымыз үшін енді нұрлы жол бағдарламасы үшін не жоқ, қарсылық жоқ. Сіз мына нұрлы жол бағдарламасына қатысқанда жерді өзіңіз таңдадыңыз ба, әлде сол үкімет тарапынан өздері осы жерді бөліп берді ма? Жерді таңдағанда, бұл жер жаңа айттым ғой, интерактивный картада бос тұрды Нидраға. Біз таңдап кірдік, жұмыс істеп отырмыз. Ал бізге келген ақпараттар бойынша бұл жерде заповедник деп айтып жатыр. Бұл жерде арқарлар бар. Мына жарылыстың кесірінен арқарлар басқа жерге қоныс аударып кетіп жатыр. Ол арқарлар қызыл кітапқа енген жануарлар. Енді ол арқарларды мен өзім көрген жоқпын жерде. 2 жыл болды жүргеніме. Арқар деген енді жануар болғаннан кейін ол көшіп жүретін аң. Мен онысын білмеймін енді. Ол жағы ешқандай сізге министрліктен ешқандай ескерту болған жоқ, иә? Жоқ. Ондай ештеңе болған жоқ. Ондай болған күнінде, если қорыққа кіріп тұрса, бұл жер бізге бермес еді. Бектау атаның өзі мынау бізден Қоңырқұлжа, мынау бізде Қоңырқұлжа ма қайсысы? Адан кейін Қоңырқұлжа, сосын Сарықұлжа, сосын Бектау ата. Сол Сарықұлжа мен Бектау ата қорыққа кіретін шығар. Мен онысын білмеймін. Сіздердің нақты учаскаларыңыз осы ғана, тек осы, иә? Иә, 8-2 гектар жер. Қанша пайызы тас алынып болды? 20-30%, наверное. Енді тағы бір 70-80 пайызы қалды, иә? Сіздер ары қарай мынау көк аппаратқа қарай, жоғары қарай осылай тегістеп жүресіз. Сіздер қашан бастадыңыздар және де қашан аяқтайсыздар бұл жұмысты? Жұмыс енді биыл 2021-дің аяғында уже, наверное, болатын шығармыз, біз жерде аяқтайтын шығармыз. Сіздің компанияңыз тек қана осы жерде жұмыс атқара ма, әлде Қазақстанның басқа бөлігінде де? Қазақстанның басқа бөліктерінде де жұмыс істеп жатырмыз, иә. Осындай карьера бойынша, иә? City Construction генеральный подрядчик міне. Қанша жерді қазып, қанша жерді қопарып, экологический ущерб, экологиялық зардап тастап, қалдырып өздері кете берген. Бүгін Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясының экологиялық экспедициясы Қарағанды облысында орналасқан Бектау ата киелі жеріне келіп тоқтады. Бұл жер Балқаш қаласынан 60 шақырым жерде орналасқан. Бұл экологиялық экспедициямыздың мақсаты бұл осы жерде жүріп жатқан жұмыстарды көрсету және проблеманың қаншалықты үлкен екендігін. Бұл жолды жасап жатқан Қытайдың City Construction компаниясы, яғни осы жерді былай алып қарасақ 2 шақырымда 2 шақырым жерді қазып тастаған және осы күйде қалдырып қойған. Ал рекультивация жасаймыз деген уәдесі әлі орындалмай жатыр. Қаншама жерлер өзінің құнарлығын жоғалтып, мынау қазулы түрде су жиналып қалып тұр. Енді осы жерге келгенде ешқандай бұл City Construction компаниясының мүшелері не басшылығы болған жоқ. Және де ғалымдардың зерттеуі бойынша мынау жердің құнарлығы 100 жылда 1 сантиметрге өседі екен. Сонда біздің мынау Бектау ата жеріміздегі құнарлық өз қалпына келу үшін қанша жыл керек? Бұл мәселеге кім жауапты? Үкімет қайда қарап отыр және де басты мердігер бұл City Construction компаниясының жұмысына неге араласпайды? Неге бұл жағдайда осы жер осындай жағдайда қалып отыр? Балқаш
және де жақын орналасқан ауылды мекендердің тұрғындары дабыл қағып әлеуметтік желілерде және де біздің жалпыұлттық социал-демократиялық партиясына хабарласып осы мәселені көтеріп, осы мәселені үкіметке жеткізуді өтініп отыр. Сондықтан да біз экологиялық экспедиция құрып осы жерге келіп отырмыз. Ары қарай көріп отырғаныңыздай мына Қоңырқұлжа тауы, одан кейін Сарықұлжа тауы, Әулие-ата, Сандықтау, осы барлық үлкен территория Бектау-ата деп аталады. Бұл жерде Әлкей Марғұланның белгілеп кеткен 200-ге шақты мүсіндер, ол тарихта қалған 200 шақты петроглифтер орналасқан болатын. Және де бұл Бектау-ата үңгірі бар, көптеген киелі жерлер осы жерде орналасқан. Ал біздің осы жолды Қарағанды мен Балқаштың аралығында жол салу үшін қандай керемет қасиетті жеріміздің бүлдіріп жатырмыз. Зардабын әрине де біздің болашақ кешеді. Ендігі сөзді рұқсат етсеңіздер, біз Қарағанды облысының Мустаяпова Айнаш Токушевнаға берсек. Айнаш Токушевна, саламатсыз бе? Сөз кезегі сізде. Ахмед. Добрый день, дорогие зрители, слушатели. Я выступаю как лица общественности. Мне хотелось бы обрисовать проблему, которая связана с урочищем Бекта-ата. Немножечко историю вопроса. Значит, компания ТО «Веникер ЖО» получила лицензию на разработку карьера на территории урочища 26 июля 2019 года. По правилам, при формировании предовод и овод следовало организовать общественные слушания, которые протоколируются, да, которые пришиваются к вот этому самому протоколу ОВОС, оценка воздействия на окружающую среду. Однако никакого обсуждения проведено с местными жителями не было, да, с балхашцами, теми, кто активно ездит в Балхаш и чьи дети отдыхают в бектатинских лагерях. В конце 2019 года начались работы в карьере, производить стали взрывы. Вот, и таким образом местные жители по факту узнали о том, что работы осуществляются. Стали задаваться вопросами, поднялся шум. Об этом говорили общественники, жители города Караганды и Бекта-ата. Об этом дошли я начала тоже писать об этом в соцсетях, рассказывать. СМИ успели написать рейсом на место и были свидетелями того, как из карьера выводится камень и так далее, и так далее. Потом под нажимом общественности работы были приостановлены. На встрече с Акимом области, это был его годовой отчет, 19 февраля 2020 года я задала вопрос задала публично с тем, чтобы мне потом был дан ответ. Ответа я не получила. Было сказано, что работы вроде бы приостановлены, и в этот период должна была работать областная комиссия. Безусловно, заключительным этапом, да, любой комиссии должно быть некое заключение, которое должно было быть доступно общественности. Этого заключения мы не видели. Я не получала ни приглашения, и слушания, да, если таковые были организованы. Ближе к 20 апреля, уже когда был через месяц, ответ формальный, в котором говорится о том, что работала комиссия и никакого вреда окружающей среде производимые не оказывают. Ответ формальный, да, который говорит отчасти такой безответственности, легкомысленности, непрофессионализме тех, кто составлял ответ, потому что не было ни слова о том, как поработала комиссия, какое заключение она сделала, не было ссылки на заключение комиссии, не было ссылки, кроме голословного утверждения, что нет никакого вреда, на документ, принципиальный документ ОВОС, в котором указываются как раз все основные параметры, по поводу которых у общественности были возмущения. На этом вопрос закончился, мне было рекомендовано обращаться в вышестоящие органы или в суд. Я стала обращаться в вышестоящие органы, ждать ответ.
МИР мне ответил, значит, о том, что подобные разработки находятся в видении местных исполняющих органов, но вот о их отношении к этой проблеме я уже сказала. Это история вопроса. На сегодняшний день работы продолжаются. Я посмотрела фильм, который сделала экологическая экспедиция, и хочу сказать в комментарии тому, что говорил представитель Даникер Жол. Он говорит о том, что да, сначала там какой-то шум поднимался, потом работы были приостановлены, а сегодня никто не против. На самом деле это не так. В тот период, пока были приостановлены работы, Акимат, КМБ успели поработать с теми ребятами, которые возмущались. Меня вызывали в полицию, да, мне не говорили напрямую о том, что речь идет о бекта-ата, но, в общем-то, было понятно, с чем связана была моя активность, и это было ровно за несколько дней до того, как я получила такой пустой, формальный ответ от Акимата Карагандинской области. То есть сам документ АОС, о котором я упоминала, он принципиальный, потому что в тот период, пока еще не начались работы, пока компании получают разрешение, да, от экологии, от лесного хозяйства и так далее, составляется документ, в котором указываются очень подробные, как бы там, не только технические характеристики, вплоть до того, где компания будет брать камень, песок, щебень и так далее, ну, и дается экспертное заключение о том, какое воздействие может оказывать. И я хочу сказать, что на территории бекта-ата существует уже много десятилетий заказник зоологический, это принципиальный вопрос зоологический, то есть это связано с обитанием животных. Речь идет о краснокнижном архаре, об архаре, который у нас в Казахстане находится под защитой государства. Заказник составляет всего 500 гектаров. Я не понимаю, как чиновники лесного, значит, комитета лесного хозяйства, да, рассчитывали эту территорию, как они предполагали удержать архаров на 500 гектарах, да, огромной территории, которая представляет собой единую горную местность. То есть архары, понятно, прыгают и бегают с горы на гору. Их собирались каким-то образом там ограничить. В то время как во всем мире расширяют вот эти сферы и территории естественного обитания, мы пытаемся каким-то образом ограничить одной горной вершиной обитание краснокнижных архаров. Как это технически собирается делать, значит, лесное хозяйство, я не знаю. Кстати говоря, этот заказник находится под, значит, ответственностью, под защитой Каркаралинского национального парка. Вот, тоже их голоса мы не услышали, их точки зрения мы не услышали. Более того, я попыталась найти предовоз и АВОЗ на сайтах. Я не нашла ни на сайте Акимата Карагандинской области, ни на сайте Акимата, значит, Актагайского района, этого документа нет. Вот, был слух о том, что, ну, если АВОЗ есть, да, то подразумевается, были и общественные слушания. Протоколов общественных слушаний я тоже не нашла. В период, когда были приостановлены работы, получается, тоже не было общественных слушаний. Так что установила комиссия, которая там работала, я не знаю. Заключения я не видела, на сайтах документов в доступе, в общем доступе нет. Вот. Что касается моего отношения, я категорически против того, чтобы на территории этого уникального урочища разрабатывался какой бы то ни был карьер. Дело не в том, какая компания это делает, и даже дело не в том, ради чего это делается, ради там этой республиканской трассы. Да? Можно делать и производить работы, не нанося вреда окружающей среде. Речь идет об урочище, которое находится в центре степи. Это степь на многие сотни километров, ровная, да, холмистая. Это полупустыня, полустепная зона. И вот в ней тут вдруг возникает урочище, которое представляет собой горную цепь. Это уникальное урочище, да, оно уникальное, потому что оно находится здесь. Это в свое время неизвестный там вулкан, можно много почитать. Это просто красивые места. И если возвращаться к АВОЗ, то АВОЗ предупреждает о том, чтобы не были нанесены вред не только, да, там, вот этому заказнику зоологическому, но и ландшафту, а это действительно красивые ландшафты, да, напоминающие лунные ландшафты, да, это каньоны, это озера, это лиственные леса. Их уникальность, их цена в том, что они находятся посреди степи. Вот это надо принимать. Вот. Далее, историко-культурное значение. Ну, ребята сегодня упоминали
я хочу сказать, что эти места связаны с бытом, жизнью, культурой многих казахских родов, которые проживают на территории Центрального Казахстана. Эти места связаны с историческими личностями, такими как Жидибай Батыр, Жарылгап Батыр, Агыбай Батыр, Алихан Бутиханов и так далее, и так далее. То есть это для нас, для казахов, очень важные места. Ну и плюс еще, ну то есть историко-культурное, ландшафтное, да, заказник с краснокнижным Ахаром. По-моему, вот этих аргументов было бы достаточно для того, чтобы задуматься, да, и остановить эти работы. Однако этого не произошло. Почему, я не знаю, этими вопросами я пока не задавалась. Однако понятно, что речь идет о каких-то, ну, особых каких-то, да, условиях, которые создаются в Данике Ржову. Почему? Потому что им нужен щебень, им нужен камень для строительства дороги. Но через 70 километров южнее между Каунрадом и Балхашом есть каменный карьер, где можно брать щебенку. Чуть севернее от Балхаша есть отвалы Акжала и Акчтау, где тоже есть камень, который можно использовать. Вопрос, для чего, если есть камень, и Бектауата это не единственное место, где можно брать камень, да, и щебенку, для чего нужно было разрушать вот это уникальное урочище? Мне понятно. У нас Аким Карагандинской области не из наших мест. И поэтому вот этот местный, что называется, патриотизм, рассказать о красоте, об уникальности этих мест, о местных легендах, об истории родов, да, о жизни исторических личностей, которые здесь жили, да, или воевали, которые, деятельность, которая связана с этими местами. Но это не возымело никакого действия. Да? Вот. Поэтому я вот призываю общественность высказаться, да, по этому поводу, да, высказать свой протест, потому что, я так понимаю, экономические интересы затмевают все. И постепенно мы потеряем свои уникальные места, природу. Я уже не говорю о том, что это наносит вред экологии. Минусов много. Я не вижу ни одного плюса в пользу того, чтобы брать камень именно в этих местах, когда есть кругом карьеры, отвалы, и дефицита с щебенкой не наблюдается. Я не вижу ни одного аргумента в пользу того, чтобы разрабатывать карьеры именно на территории уникального урочища. Я категорически против, и я уверена, что если бы согласно АОС был проведен опрос, анкетирование, собрание с местными жителями. Под местными жителями я подразумеваю не только несколько сотен человек, которые живут постоянно на территории урочища Бектауата, но и жители Актагайского района, жители города Балхаша, чьи дети отдыхают в лагерях, кто вырос в этих лагерях. Я не исключение. Все свое детство я отдыхала в лагере Горном на территории урочища. Все студенческие, аспирантские годы я работала там воспитателем и вожатым. И хотя я не проживала на территории Бектауата, все детство, всю юность прошла там. Поэтому я знаю, о каких местах я говорю. Я знаю историю этого места. Я люблю эту землю, и я не могу согласиться с тем, чтобы ее уничтожали. Спасибо за внимание. И в продолжении вот, высказываний Айнаш Токушевны мы хотели бы сказать следующее. По приезду с экспедицией мы направили, вот у меня в руках, мы направили официальные письма. Официальные письма приглашения заинтересованным министерством. Мы свои письма адресовали министру сельского хозяйства господину Омарову, министру индустрии и инфраструктурного развития господину Атамкулову и министру экологии, геологии и природных ресурсов господину Мирзагалиеву. К большому сожалению, мы их приглашали сегодня, чтобы они приняли участие в сегодняшних слушаниях, и чтобы у нас не было, результат нашей поездки не был голословным, мы хотели, чтобы они приняли участие и высказали тоже свою точку зрения, высказали свое мнение по поводу вот этих вот разработок, которые происходят на священной земле Бектауата. Министр сельского хозяйства, то есть ведомство господина Омарова, нам ответила, что это их не касается, что это находится в ведении Министерства экологии. И вот здесь мы тоже задались вопросом, как оно не может касаться Министерства сельского хозяйства, если земля находится на территории Республики Казахстан. То есть урочище Бектауата находится на территории Республики Казахстан. Министерство индустрии и инфраструктурного развития сказали нам, что министра сейчас нет,
министр в отъезде, поэтому мы не можем принять решение, нам министр не давал никаких поручений, и поэтому принять участие мы не сможем, к большому сожалению. Министерство экологии и геологии вообще проигнорировало, нам не ответило, на наши звонки они трубки не поднимали, поэтому со стороны Министерства экологии, геологии и природных ресурсов тоже сегодня никого нет. Это очень удручающий факт. Почему? Потому что для того, чтобы разобраться вот в этой ситуации, разобраться в этой проблематике, мы хотели пригласить вторую сторону. Именно государственные органы, которые выдавали лицензии или которые не проводили исследования по АВОС, и вот государственные органы, которые непосредственно ответственны за то, что происходит в урочище Бектауата. Теперь, если вы разрешите, следующее слово я хотел бы предоставить руководителю прошедшей экологической экспедиции Омарову Талгату. Спасибо. Енді өздеріңіз байқап отқандай, мемлекетіміз өзі қолдан істеп отыр. Осы жолды проектісін сызған кезде кім жасады? Өзіміздің қазақтың қарадомалықтар істеді. Ол 40 мың гектар жерді 500 гектарға апарған кім? Әрине өзіміз. Біз неге соншама наданбыз? Неге біз бір күндік ғана ойлаймыз? Бір күндік ақшаны ғана ойлаймыз? Оны өзім сол алған ақшаларын Қазақстанға жұмыс етпей, шетелге Швейцарияға салып қоймыз, немесе Англиядағы любойницаларға беріп қоймыз. Не деген халықпыз? Неге біз сондайға жол береміз? Сонда 500 гектарға қалай, қандай расчетпен олар берді? 10 арқарға 500 гектар жетеді деді ме? Әлде анау тау мал жайылуға жетпейді, мына жерге жетеді деді ме? Әлде қалай, қандай расчетпен олар істеп отыр? Мен оны түсінбеймін. Соны түсіндірпесін деп осында шақырып едік. Жоламай, трубкаларын көтермей, осылай істеп отыр. Бұл мемлекеттегі отырған қызметкерлеріміз қай жермен ойлайды? Неге солай істейді? Әлде олар бұл жер керек жоқ оларға? Оларға керек жоқ болса, ол бізге керек, біздің бала шағамызға керек. Келешекке керек ол барлығы. Біздің эксперт Садихан келді. Енді біраз темалардан тыс қалдым. Видеода көре алмадым, біз қалай барып айтсамыз. Бірақ жалпы былай сырттай айтып шықтым ғой, қандай проблема болып жатыр, ана жақта жаңағы уникальный Бектауатта урочищен құртып жатырмыз. Сол жайлы өзінің ойыңды айта аласың ба? Менің есімім Садихан болып, өзім негізі жол құрылыс саласында 10 жыл болды істеп жүргенмін. Сол жайында айтатын мынау Бектауаттан болған жағдайда өте сондай. Енді былай айтқанда біреулер қарамаған, біреулер қаратпаған деген сияқты сондай жайымен шығып жатқан нәрсе ғой. Әдейілеп істеген емес, енді былай қарағанда негізі құрылыс жобасы құрылған кезде, жасаған кезде археологиялық сараптама жүргізу керек негізінде. Ол жүргізген мынау енді инвестициялық не болғаннан кейін, инвестициялық жоба болғаннан кейін, бұл жағдай былай болған ғой, алдынан ала қатысушылар бар ғой, халықаралық не жайында. Халықаралық келісіммен келіскен кірген, ол халықаралық неде өзінің тәсілдері бар да, ол жерді қалай Егер орысша айтам десең, егер солай өз ойыңды жеткізу оңай болса, орысша айта бер. Орысша айтқанда, былай ғой, если по-русски говорить, есть инвестиционный контракт, в рамках этого контракта подрядчик, если ему удобно, согласно правилам ФИДИК, он имеет право по согласованию нашей стороны, казахстанской, имеет право выбрать себе участок, произвести отвод земель и в случае соответствия материалов к строительству дороги, он имеет право произвести добычу, соответственно, заранее он с казахстанской стороны привлекает людей, которые, естественно, выбирают
в Казнедра обращаются, там выдают этот земельный участок. И вот в случае с этим Бектавата, скорее всего, произошла просто ошибка элементарная. Кто-то не досмотрел, кто-то не сделал. А в рамках проекта, видимо, это место, может быть, не рассматривалось. А пришли, когда уже подрядчики, они говорят, тот щебеночный карьер, как у нас оно обычно бывает, когда идет проектирование, стоимость там указывается маленькая. Когда пришел уже подрядчик строить, он говорит, нет, извините, это вчера была такая стоимость, сегодня это дороже. Подрядчик, естественно, в рамках своего проекта и денег, заложенных у него на строительство, он в это не влазит, он, естественно, ищет уже другие варианты, как сэкономить, удешевить строительство. То есть, если, допустим, в рамках инвестиционных контрактов это происходит, тогда, как правило, если подрядчик выходит за пределы, то есть казахстанская сторона, да, нам наша говорит, нет, мы ничего не знаем, вот берите вот оттуда. Естественно, иностранная компания говорит, это мне выходит дороже, я не могу выполнить контракт. Наша сторона принимает решение, либо вы обязаны это делать, и тогда вынуждена, как бы подрядчик вынужден обратиться в суд. Ну, может быть, через суд, может быть, это уже в рамках вот этих вот положений, договорных обязательств, да, там есть положение, когда если заказчик обязывает его делать какие-то условия соблюдать, то тогда они могут запросить дополнительно денег, либо заказчик согласовывает им вот это решение, то есть выбрать другое место, из другого источника материал, который должен подходить по всем физическим параметрам для строительства дороги. В случае, если подходит, то его принимают. И вот в этом случае произошла такая ситуация. То есть, если сейчас, допустим, условно прекратят добычу щебенки и будут с другого места поставлять, это в принципе оно не страшно. Также дорога не страшно, да. Ну, подрядчик, естественно, имеет право, вот, это же рынок, да, это же инвестиционные контракты, как говорится, в долг взятые деньги, чтобы построить эту дорогу, по сути говоря. Те подрядчики, которые пришли, говорят, вот я построю не за 100 тенге, а за 60 тенге они пришли, и они в эти 60 тенге, если не влазили по тем проектным источникам материалов дорожных, то они, естественно, наняли нашу казахстанскую какую-то компанию, которая произвела исследование, нашла этот щебень, подходящий по параметрам, и вот так случилось, что... Это субподрядчики уже, значит, чтобы войти в эту сметную стоимость? Не субподрядчики, сам генподрядчик, это вот, если генподрядчик какая-то иностранная компания, в нашем Казахстане мало таких компаний, которые могут сами зайти как инвестпроекты, и, соответственно, в основном заходят иностранные компании. С ними, либо в составе с ними, как совместное предприятие, либо когда... Да, и наша, ага, можете задать вопрос. Да, вы позволите, я просто вот по ходу беседы включусь в разговор. Я согласна с экспертом. Дело в том, что, ну, как это могло произойти, да? Дело в том, чтобы... Это процедурные моменты, ошибка в процедурных моментах. Если бы делался по-настоящему предовоз и овоз, тогда подобного бы не произошло. То есть общественность отреагировала бы раньше, да, но самое главное, в АОСе замечательный такой пункт, да, такой принцип, который предполагает, что при осуществлении экспертизы эксперты могут рассматривать альтернативные варианты, понимаете, альтернативные варианты, которые наносят меньший вред. То есть если бы на этапе предовоз и овоз эту работу провели, то стало бы понятно, что рядом, вдоль той же дороги, вдоль той же строящейся трассы, есть места, где можно взять щебень, понимаете? И тогда бы этой проблемы не было, понимаете? Тогда бы Бектавата спокойно бы продолжал себе существовать, как он существует веками. Сегодня представитель Даникер сказал о том, что он не видел здесь архаров. Ну, ничего удивительного, что он не видел архаров. Архары разбежали после этих взрывов. Хотя популяцию архаров шла долгая борьба. Несколько лет назад браконьеры вели, то есть егеря, да, то есть кто занимается защитой архаров, вели долгую борьбу в течение нескольких лет с браконьерами и, наконец, от них отделались. И в этом году популяция архаров достигла 15 взрослых особей и 2 ягненка. Одних браконьеров мы, ну, так сказать,
отвели в сторону, да, то есть как бы эту угрозу отвели, и появилась теперь другая угроза. Ну, это же неправильно. Я еще раз говорю, что-то не то с АВОС и с предАВОС. Не было общественных слушателей, и не были рассмотрены альтернативные решения вот этой проблемы. Мы бы их сразу нашли в Каунраде, в Балхаше, в Акчитау и в Акжале. Спасибо. Айнаш, вот вы немного более глубоко знаете об этой проблеме и о этой компании. Вы знаете, они получали разрешение от водного хозяйства, потому что там в любом месте грунтовая вода имеется. Воздействие того же пороха, другого, третьего, они должны дать свое заключение. Было это или нет? Нет, особенно, знаете, я вот компанией не занималась. Меня интересовал принципиальный вопрос, и я думала, поскольку МИИР сказал, что это ведение, да, местных исполнительных органов, я думала, что эту проблему можно быстро, мирно решить на уровне акима области, да, пока был нанесен маленький вред, там небольшой карьер был, его можно было как-то вот вернуть, да, в такое, ну, относительно первоначальное состояние. Вот. Единственное, что я знаю, это не что где-то там в селе в каком-то зарегистрирована эта компания, ей там лет 20, там у них сотрудников от 8 до 15 человек и так далее, и так далее. Меня заинтересовало, стоит за этой компанией такой великой, да, ради которой мы должны приносить жертву сборы, веками простоявшей, за которой наши предки воевали, да, пресловутую фразу скажу, но это действительно так, потому что там шли долгие такие столкновения, да, там с джунгарами и так далее, и так далее. Вот. И я не знаю, что это за компания. Потом стало ясно, что они там, значит, работают в какой-то китайской компании. Тут еще одно зло. Нам говорят, инвестиции это благо, им вот надо там инвесторов привлекать, и надо там им преференции какие-то создавать. Но на самом деле это уже не преференции. Мы работаем себе во вред. Кто наши переговорщики? Почему они не отстаивают интересы наши? Почему мы ради этих инвестиций, знаете, родную землю готовы отдать? Мы завтра могилы предков отдадим, потому что на эту землю укажут нам инвесторы. Вот, да. Что касается экспертизы, о которой вы, Талгат, сказали, то я не знаю, было ли там как-то задействовано водное хозяйство, если мы даже не можем получить ответ от департамента или как комитета лесного хозяйства, да, почему молчит Каркаролинский национальный парк, который охраняет вот этот заказник, я не знаю. Все просто спрятались за спинами акимата. Акимат дал отписку вместо ответа, все остальные отмалчивают. Ну, единственное, вот отдать должное надо МИИР, мне сразу 2 дня там за день буквально получил ответ, но они отослали меня к местным исполнительным органам. То есть акимат мог запретить и найти другое место для карьеры или в другом месте, или согласиться. Акимат согласился. Почему он согласился? Да? Почему они идут вопреки воле, да, вопреки разумным каким-то аргументам, и вот лишь бы выполнить волю инвестора, я не знаю. Это меня лично настаивает вообще против этой политики привлечения инвесторов, потому что мы платим везде двойную цену. Не просто там, я не знаю, деньги, да, тратим, не просто они нам строят дорогу, они нам построят дорогу, которая, дай бог, прослужит 15-20 лет. Но этих многовековых гор уже не будет. И урочище уже будет уничтожено. Подпишем от имени партии и дадим время другим активистам подписаться под этим обращением. Мне кажется, можно написать от имени партии, да, но и приложить подписи. Через соцсети можно собрать подписи. Тогда давайте определим дату, наверное, во вторник сдадим это письмо. Хватит же до тех пор собрать подписи? Давайте в следующую среду сдадим. В среду у нас просто мероприятие будет. Здесь надо, я думаю, сначала выявить касательно вот этого Бектауата. Надо выявить, проводилась ли вообще археологическая экспертиза перед тем, как выделить эту землю. Потому что в рамках проектирования она в обязательном порядке проводится. А в рамках, когда отдельно подрядчик сам инициирует выбор земельного участка, она проводилась, не проводилась, как бы требований нету. Поэтому, скорее всего, возможно, она и не проводилась. И поэтому из-за, как говорится, наших законных вот этих дыр, скорее всего, это и вот так и получилось. Поэтому надо это выяснить и думаю, ну, я думаю, это дальнейшие, да, уже... Да, вот это в письме это отразить. Да, в письме отразим, также попросим, чтобы внесли в повестку дня вот этой межведомственной комиссии вот именно эти проблематики. И думаю, мы, представители партии, тоже сможем
просмотреть, отследить эти вопросы. Ал енді құрметті көрермендер, бүгінгі кездесуіміз аяғына тамамдап қалды. Бүгінгі келген осы кездесуге қатысқан біздің қонақтарымызға рахмет. Айнаш Тоқышына сізге рахмет, Сағдихан сізге рахмет, көрермендер сіздерге көп-көп рахмет. Жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясының ұйымдастырған экологиялық экспедициясының нәтижесін әлі көрерміз. Осы экспедицияның нәтижесін бір нүкте қою үшін біздің партия белсенді әлі жұмысын атқарады деп ойлаймын. Барлық көрермендерге айтарым, біздің жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясының есігі әрқашанда айқара ашық. Келіп өздеріңіздің ойларыңызды, проблемаларыңызды бізге айтып, бірігіп жұмыс істеп, осы Қазақстан қоғамын өзгертуге атсалысайық. Рахмет сіздерге, көп-көп рахмет. Сау болыңыздар. Рахмет. Сау болыңыздар.